жұртты тізе бүктіріп осылайша жартылай финалға жолдама алды. Бұл жоғарғы себеттің өкілдері 60 келіге дейінгі салмақ дәрежесі біздермен бірге дәл осы күндізгі сессияның аяқталуына әлі де 3 салмақ дәрежесі бар екендігін естеріңізге сала кетейік. Қазір екі боксшы да ринге бокс ережелерін тағы да ескертіп өтті. Бұл да артық етпейтін шығар. Сонымен бірінші раунд екі боксшыға аз кем тоқтала кетейік. Жексен Бейбарыс 120 жекпе-жек өткізіп, оның 110-да жеңіске жеткен. 2020 жылы Қазақстан чемпионатының жүлдегері. Сонымен қоса құрметті көрермендер, бір ерекшелігі Бейбарыс Жексен 2020-21 және 22 жыл қатарынан 3 жыл қатарынан Қазақстан чемпионатында алғашқы үштіктен сырғып көрген жоқ. Әрдайым алғашқы үштіктің сапында дәл осы Жексен Бейбарыс. Сонымен қоса құрметті көрермендер, 2019 жылғы Азия чемпионы және дәл осы жүлдеге Улан-Батор төрінде қол жеткізген болады. Спорт шебері, халықаралық спорт шебері, дәрежедегі спорт шебері деген атағы бар. 20 жасында бүгінгі таңда біраз жетістікке қол жеткізді. 10 жыл бокспен шұғылданып. Енді оның қарсыласына да тоқталайық. Бұл жерде біздің назарымызда қарағандылық Талғат Сырымбетов. Жасы оның 22-де. Жастары тетелес. Таң құрдастар қазір өзара мықтыны анықтауда. 152 жекпе-жек өткізіп 141-де жеңіске жеткен. Және 2022 жыл Қазақстан чемпионы сіздердің назарларыңызда. Бір-біріне жақсы таныс бір ежелгі қарсыластар деп айтсақ болады. Дәл осы жұпты Владимир Чигаевтың қол астында жаттығады. Бұл спортшы дәл осы турнирге Бейбіт Ешановтың қол астында жаттығып дайындалған. Сонымен қоса 2021 жылғы Қазақстан республикасының чемпионатында да жүлдегер атанған. Екі боксшы бір-бірінің халықаралық бәсекелерде және әрине ішкі біріншіліктерде бірнеше мәрте жолы түйіскен. Сол себепті де бір-бірін жақсы білетін, өнерімен жақсы таныс боксшылар. Екеуі де бұл дәл осы салмақтың жеңістен үмітті жұбы. 2-1 спортшыға да жеребе жолдас болды ма? Керісінше дәл осы сәтте екі шаршалаң шебері өзара мықтыны анықтауға әзір болды ма? Жеребе осылай болды. Ендеше сіздермен бірге біз финалға татитын тартысты тамашалап отырмыз. Финалдан еш кем емес, өйткені дәл қазіргі сәтте құрметті көрермендер жеңген боксшы сәйкесінше бұл бәсекенің Спартакиаданың кем дегенде күміс жүлдегері, ал есе жіберген боксшысы қола жүлдегері, үздік үштікті түйіндеген боксшы атанады. Көк жейдемен өнер көрсетіп жатқан Бейбарыс Жексеннің жамбылдық әулиеаталық боксшының қарсыласына қарағанда бойы ұзындау, дәл осы бойының ұзындығын ұтымды пайдалануда. Сонымен төрешілер қандай шешім шығарды? Әзірге 5-0 Бейбарыс Жексенді. Бірінші тіпті екінші кезеңде де жеңіске жетіп жатып, үшінші раундта дәл осы ұпайдан қағылған бірнеше жекпе-жектер тіркелген. Сол себепті де енді Бейбарыс Жексен қазір қорғанысты ұмыт қалдырмауы тиіс. Оның қарсыласы Талғат Сырымбетов. Біз енді боксшылар өңірі деп Қарағанды облысында ежелден білеміз. Дәл осы аймақтан түлеп шыққан қаншама чемпион бар. Серік Сәбиев, Геннадий Головкин. Біршама боксшылар дәл осы өңірдің, кеншілер өңірдің бір боксшылардың аймағына айналдырғандығы анық. Чемпиондар ұстаханасына айналған дәл осы Қарағанды облысының өкілі Талғат Сырымбетов қазір қызыл бұрыштың өкілі. Иә, үзілісте әрине боксшылар су құйып біраз суытып алатын жайы бар. Жаттықтырушылардың әрине артық жерінде бұл жерде спортшыларға ыңғайсыздық туғызбау үшін орамалдың көмегі қажет. Сонымен екінші раунд
сайты екі боксшы белсенді бастады, екі боксшы шегінбейді. Талғат Сырымбетов қарсыласты ал бұл жерде бұрышқа тығып алып бірнеше маңызды пайды өз еншісіне жазды. Ережені бұзуға болмайды. Бірінші кезекте төрешінің әрбір пәрменін бұлжытпай орындау маңызды. Бастысы Спартакиаданың дәл осы сатысына дейін бір ауыр жарақат тіркелген жоқ. Аз кем енді қабақ жырылуы жетінде мұрын ерін тұстан қан кеткен сәттер ішінара кездесуде, алайда боксшылардың барлығы да бабында. Сонымен жекпе-жек жалғасуда. Бір жарым минуттай уақыт әлі екі боксшының еншісінде. Қарсыласты бір қолмен ұстап тұрып бірнеше соққыны бағыттауда бір муайтай боксының мәнеріндегі сәттер де біздің назарымызда. Сонымен тағы да соққы алмасу, қарсыласты тағы да бұрыштан бұрышқа қуалап жүріп соққының астын алып деп айтуға келмейді десек те, расымен-ақ Бейбарыс Жексенге бәлкім осы позицияда ұтымды шығар. Қарсыласынан дәл осылай жүріп ақ ұпай тартып алуға ниетті. Екінші раундтың соңғы минуты басталып кетті және екі боксшының да қазір сәл жылдамдығы бәсеңдей түсті. Салмақ дәрежелері боксшылардың артқан сайын олардың сәл жылдамдығы бәсеңдей түсетіндігі баршаға мәлім шығар. Ауыр салмақ өкілдері тіпті үш раунд көлемінде көп қимылдамауы да мүмкін. Тек ұпай сыйлайтын шабуылдарға басымдық беріп 60 келі салмақ дәрежесіндегі алғашқы жартылай финалдық жұп, сонымен Жексен Бейбарыс және Талғат Сырымбетов Қарағанды және Жамбыл облысының боксшылары тағы да қарсыласты соққының астына алған қарағандылық Талғат Сырымбетов. Екінші раунд өз мәресіне жетті. Екі төреші Жамбыл облысы өкіліне басынып берген, алайда үш төреші бұл жерде есеп теңесті деген шешім шығарған екен. Таразы басын теңестіріп есе қайтаруға Талғат Сырымбетов бір табан жақын. Талғат Сырымбетов, Бейбарыс Жексен. Үшінші раунд. Шаршылаңды ширақ қимылдап жатқан әзірге Бейбарыс Жексен ұпай көрсеткіші де дәл осы боксшының пайдасына, бірақ тек қана екі төреші бұл жерде ұлытаулық және Шымкент қаласының төрешісі көк бұрыш өкіліне ұпай басымдық берген екен. Тағы да бірнеше соққы, тағы да қарсыласты қырыққа тіреуде жеңіліп жатыр. Талғат Сырымбетовтің бұрышындағы жаттықтырушылар бұл көрсеткішті әрине көрді, жеңіліп жатқандығын ескертті шәкіртіне. Енді қазір өз бапкерінің үмітін ақтау үшін қарағандылық Талғат Сырымбетов барын салуда. Қарағандыдан арнайы ағылған жанкүйерлердің де қарасы көп, өйткені елордаға жақын өңір. Тағы да соққы, тағы да шабуыл өтінде Талғат Сырымбетов.
Üçüncü round. Talgat Sınbetov endi biraz ұпайының есесін қайтарған сыңайлы. Қазір көрешілерде әрбір боксшының іс-қимылын назарда ұстауда. Тағы да екі боксшы бір мезетте соққы жұмсады. Бейбарыс жексен Талғат Сырымбетов. Тағы да жойқын шабуыл. Екі боксшы да теңдей өнер көрсетуде дәл осы кезеңде. Қайсысы біріне де бір айқын басымдықты бере алмаймыз. Ал бапкерлер тіпті қазір өздерін қоярға жер таппауда, әсіресе Жамбыл облысы жаттықтырушылары рингке шығып кететіндей әсер қалдыруда. Соққыны қалай жасау қажеттігін қолмен көрсетуде. Сонымен Бейбарыс жексен және Талғат Сырымбетов соңғы секундтар сырғып өтуде және бұл жекпе-жекте өз мәресіне жетті. Бейбарыс жексен. Өйткені жанкүйерлер теңдей бөлінген сияқты Билайн аренада. Бір жақ қаптал қызыл, ал керісінше екінші жақта отырған жанкүйерлер көк боксшыға қолдау көрсетуге. Қазір санаулы ұпайлар бұл жекпе-жектің тағдырын шешетін сияқты. Күрешілердің шешіміне құлақ түрейік. Әрбір жаңағы төрешінің ұпайларын қазір жинап алған төрешілер алқасының өкілі қазір енді ұпайларды тағы бір мәрте жіпке тізеді, есептейді және соңғы шешімді шығарады. Ұлытаулық және ақмолалық боксшылар өз өнерін аяқтаған. Естеріңізге сала кетейік, 60 келі салмақ дәрежесінің де жекпе-жектері осылайша өте тартысты өтуде. Біз үшін ең маңыздысы қазір шешім әділ шығарылса дейміз. Талғат Сырымбетов, Бейбарыс жексен. Бейбарыс жексен Жамбыл облысы 60 келі салмақ дәрежесіндегі алғашқы жартылай финалға жолдама алған боксшы. Енді біз сіздермен бірге Бейбарыс жексеннің қазір қарсыласын анықтайтын боламыз. Бұдан бұрын әрине дәл осы жекпе-жектің ең қызықты сәттеріміздің назарымызда болады. Соққылардың және бағыттау көрсеткіші бойынша және әдістердің тазалығына сай және қарсыластыға соққылар дөп тигізе білген жексен Бейбарыс осылайша